Çöp, ne istep durursun çöp? Oha sen dop bir oynağın gibi durma ya. Cereyi al, davay çıkır bana alıp gel dopta var. Al kuruyu gel. Oo dostlar bu ne? Çöp kötü dopta alıp gele versin. Al ben bozsam köylüğüm de jönlüğüm gerektim dostlar. Bu ne? Ormandağı üyüme geldim. Osu köylük de jön deyip alıp. Osu ormandağı ta da bir monster de ıstak gerek. Osu jerde dostlar. Bir monster bar eken. Bırakın balıkçıların bayan jeydin. Tak çöp bayda. Ha çöp bunda gelsin. Çöp. Tak çöp bunda gel. Çöpte kas mal olayında dostlar yine de ben köylüğümde jön deyip bastayın sol kezde osu köylükke oturup kazır ben bağanağı monsterde izdeyip kaytatın bulam sol monsterde öldürsem gana köp akşa beret deyip istedim yine de kazır ne jerde instrumenter de alıp olayın ne jerde üç türlü instrumenterim var garajım tak kaysın alsam ekan tak osu olayında yine de mına köylükte kazır motorunu jaslap koyup jön deyip kurgu sodan kiyin osu köylükke oturup biz kazır sol ahotaga çıkatın bulamız çöp ekömiz sodan kiyin çöp ekömiz ona istaytın bulamız al köylükke jön deyip davay çöp mağana ananı alıp kelşi çöp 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 davay alıp kelşi ananı çöp. Çöp ne işe istemeyim mi? Düşünmedim. Ya külüş çalıp kese bar. Ben sağım ne ne jönde gerek çaktı oyap. Na jerden burtsa gerek. Bazar yok na jerde. O na jerde may aqıp ketti oy. Mayın qazir jönde gerek. Ma sağım oğay eken negizinde bir qıtqa jasap tep tep gerek bar qoy. Aytpesem mına köylük aşı jürmeytin çaqtı. Al çöp davay bastaymız. Qazir sen mağan kömek tesesin jaray ma? Bağan dop talıp kelgendi sen mağan qazir külüşler men alıp kelesin. Davay alıp kel ana tverkin. Ba jügür. Ma sağım çöp aşı aytudun gerek joq. Özüm bar qaytu gerek çaqtı oy deme. Jaraytından qazir bir aptada sodan köylügimde jöndep tezirek qazir monsterni sap qaytuğumuz gerek bo'ldi. Aytpese osu monster osu jürde adamların bәрін жеп жатыр деп естідім ол болмайды бар ғой сол үшін мына көлігімді жақсылап қойып жасап сен қазір так вроде бұрап тастаған болдым енді бір тексеріп көрейік жүре ме екен жүрмей ме екен мәссаған моторы бағана шығып кеткен екен май ағып тұр енді қазір көлік отырып так çöp gel ot kasma otur çöp. Tak çöptü kasma al olayını dostlar. Ben sana kölük çürttü ki bazı çöp. Ama kölük çürttü. Şunu ben de çürttü ki bırak da çöp ne yapmaya kasma oturmaya da düşünmedim. Çöptü kasma al balı görgüt ne gizli var. Bırak da dostlar ona kölük şunu ben de jaksı çürttü ki bazı çöp. Yeni ona kaz kölükte barıp kaz monster ıstap kaytun gerek mi? Sol gözde monster osu kölük ben gana jaksı tadı ötkenim. Ona monster de kazır no kölük deyin artın simela kolab jetip aldı bazı çöp. Tak çöptü kasma al balım. Yeni de kettik al çöp. Bar bizde paydak monster kayda bulu mükün. Tak dostlar osu jerde men қазір ол монстрды табу үшін осы жерде адамдардың бәріне сұрауым керек мін бірақ та достар оны адамдардың бәрін қайдан тапсам болады екен мәссаған монстрды көрген адамдар бар ма екен әлде жоқ па екен бұл азы жоқ ой мәссаған о мына жерде адамдар тұр ғой так мынау балықшылар сияқты ғой деймін қазір балықшылардан барып сұрап көрейін өйткені балықшылар білетін сияқты бар ғой так давай так осы жерден түсіп кетеміз енді так чөп сен сол көлікте отыра бер мен барып сұрап қайтайын мына жерден балық алып жатқан сияқты ғой жігіттер так балықтар бар ма екен шынымен де барып көріп қайтайын ассалаумағалейкум жігіттер сендер балық ұстап жатсыңдар ма уағалейкум ассалам иә иә біз балық ұстап жатырмыз саған да балық керек па не ей жоқ маған балық керек емес негізінде мен осы жерде бір монстр бар деп естідім осы итке ұқсайтын монстр бар екен адамдардың бәрін жеп жатқан екен көрмедіңіздер ма жігіттер жо жо ондай монстрды мен көрген жоқпын мына жерден а көрген жоқсыңдар ма жарайды жарайды болды енші сол жерде тұра беріңдер мәссаған ағалар көрмепті бар ғой мен осы жерде бар ма деп ойласам бірақ та бұлар балық аулап жатқан екен жарайды енші барып тағы да көріп қайтайық мүмкін басқа жерде бар шығар әйтпесе достар оларды қазір осы жақын жерден таппайтын болсам мына адамдардың бәрін жеп қоюым мүмкін бар ғой базар жоқ сол үшін мен қазір тезірек барып келесі жерді іздеп қайтайын қайда болуы мүмкін мәссаған мына орманда болмаса енді басқа қай жаққа жүруі мүмкін е мәссаған осы орманда өмір сүреді деп естідім бар ғой ал кеттік ал чөп мына жерден тезірек кетіп қалайық көмектесіңдер көмектесіңдер өй түсінбедім мына жақтан бір айқайлап жатыр ма не базар жоқ ей мынау монстр мына жерде тұр ғой шынымен де жеп қойған ба не мәссаған мынау бағана балықшылардың бәрін жеп қойған ғой деп шынымен де мәссаған керек болса атып тастайын ема достарына өлмейді ғой басы жоқ вообще мәссаған керек болса ема анау осы ғой монстр е балықшылардың бәрін жеп жүрген мәссаған мынау сонда судың астында өмір сүре ма не мәссаған керек болса ема мәссаған е мынау мынау монстр маған кетті ғой шабуыл жасайын деп жатыр ма не мәссаған керек болса басы жоқ қой қашты қашты давай давай чөп кеттік кеттік сенде қазір жеп қоюым мүмкін мәссаған достарына мені шабуыл жасап мені жейін деп жатыр басы жоқ машинамен мыршып тастайыншы бар ғой сол кезде өлетін шығар мәссаған керек болса ема достарына вообще өлмейді ғой басы жоқ мынау кожасы жоқ па сыртына түсінбедім сыртына терісінің бәрі түсіп қалған ғой бері кел бері қайда қашып жатырсың мәссаған керек болса қазір мен сені машина бәрі өлтіретін болам түсіндің бе мәссаған керек болса мә достарына вообще машинаға да езілмейді базар жоқ бұны қалай өлтірсе болады екен бағана пистолетпен де аттым вообще оқ та кірген жоқ ішіне бар ғой енді бұны қазір машинамен де қақ өлтірмейтін болсам енді бұны немен өлтіруге болады екен мәссаған қайда қашып жатыр мынау түсінбедім менен олай қашып жатыр ғой деймін базар жоқ бері кел бері мәссаған керек болса қайда қашып жатырсың дима достарына вообще мыжылмайды бар ғой ағашқа тақап тастасам да езілмейді екен мәссаған керек болса мүмкін достар бұл қазір чөппен төбелесу керек сияқты ғой деймін қазір чөпті осы жерден шығарайық давай чөп түс тезірек қазір ана монстрмен төбелесесің давай бол тезірек бол бол қазір қашып кетеді ол монстр давай давай қайда ох мәссаған монстр қашып кетті ма не ема достар монстр мәссаған қашып кетті ғой базар жоқ біз түсеміз дегенше ана монстр уже өзінің ұясына кетіп қалған сияқты бар ғой бірақ та чөпті төбелестіріп үлгермедім жарайды ертең келесі жолы осы чөпті төбелестіретін сияқтымын бар ғой өйткені достар ол монстр итке ұқсайды екен бар ғой сол ит болғандықтан мына чөп та ит енді екеуі төбелессе ғана жеңетін сияқты өйткені бағана пистолетпен аттым вообще оқ та өткен жоқ ал машинамен қақсамда вообще даже машинамен вообще дым да болған жоқ бар ғой ұрған вообще кеткен жоқ енді қазір осы жаққа шығып үйіме барып демалып алайын содан кейін тағы да келесі
Осы жолы ертеңген тағы да ақотаға шығатын боламын, соны өлтіруге. Енді пока көлігімді осында қоя салайын. Ал давай. Так, чоп, давай түс кеттік. Ал көлік үйге барып тамақ ішіп, ұйықтап алайық. Содан кейін келесі ертең демалып болған соң шығатын боламыз. Так, достар, мен жақсылап қойып үйге барып демалып алайын. Енді қазір айтпесе ертең монстрді салмайтын боламын. Сол кезде чоппен төбелестіру керек сияқты бар ғой. Енді қазір осы жерден тұрып бір тамақ жасап қойсаң, содан кейін сол қазір чопқа жақсылап қойып тамақ берейін. Ертең ол чоп жақсылап қойып төбелесу керек. Сондықтан ол жақсылап күш жинап алмаса болмайды. Ал кеттік, ал барып алдымен бір ұйықтап алайын осы жерде. Ұйқыдан тұра ке, чоп не болды? Чоп мәссаған достар, чоп тілімен үріп шықты ма? Басы жоқ, мына жерде біреу бар ма деймін шынымен де? Ема достар, мынау ит қонан бағанағы. Мәссаған монстр ит па не шынымен де? Ема, мәссаған керек болса атып өлтіріп көрейін шынымен де. Өлет жүр мынау, вообще өлетін түрі жоқ қой. Базар жоқ, чоп есен бағанамен осыны көріп тұрған екенсің ғой. Мәссаған керек болса. Так, давай давай чоп, кеттік кеттік, бірге төбелесеміз. Давай давай, қазір достар чоп тапар төбелестіру керек сияқты бар ғой. Әйтпесе қазір чоп төбелеспесе оны вообще ешкім өлтірмейтін сияқты. Чоп, мында кел чоп. Ал достар, чоп төбелесу кеткен сияқты бар ғой. Давай давай чоп, тауып ал тезірек, өлтір өлтір оны. Ал достар, көрейік, ал чоп таба алмай қайда кетіп қалды мына чоп? Мәссаған чоп мынаяқта емес пе? Монстр қайда кетіп қалды? А, мына жерде ғой деймін. Давай чоп, мында кел, мында кел, мына жерде монстр, өлтір мынаны. Давай давай чоп, сен ғана жеңе аласың оны. Тезірек бол, мында кел, мында кел, қазір мына монстр қашып кетеді. Давай давай чоп. О, достар, қараңыздар, чоп тауып алды. Бірақ та чоп, мәссаған чоп, жеңіліп қалдың ба не? Ема достар, давай давай чоп, тұр тұр тұр, ат ат, мына өлтір өлтір өлтір. Ема достар, чопты өлтіріп тастады ғой. Мәссаған керек болса монстр, мәссаған менің итімді түсіп тастады. Базар жоқ, мені жейін деп отырма. Мәссаған керек болса кет әрі. Ема достар, ракетамен атып көрейінші, мүмкін өлетін шығар. Мәссаған керек болса базар жоқ мынау. Емана өлмейді ғой, мәссаған немен атса ба, түсінбедім. Мәссаған керек болса енші осылай атып көрейін, мүмкін мынадан кейін вообще өлетін түрі жоқ достар. Мен тістеп атып қой, қаштым қаштым, тезірек чопты алып алайын да мына жерден кетіп қалайын. Әйтпесе достар, мынау пожар не болып кетеді, қазір өртеніп жатыр менің көлігім. Қайда чоп, қайда? Ема достар, так чоп қайда кетіп қалды? Базар жоқ, чоптың денесін жеп қойды ма не? Түсінбедім. Барып чопты іздеп қайтайын тезірек. Так чопты тастап кете алмаймын бар ғой. Мына монстр сонда да осы жерде жүр, бірақ та мен чоптың денесін тауып алмай отырмын. Ух, әйтеуір дегенде чоптың денесін салып алдым. Енді қазір чопты барып емдеуім керекпін достар. Жаңа монстр мені түстейін деп бірақ та қашып кетті бар ғой. Бағана мен машинамен атып едім, содан кейін кетіп қалды сразу. Оны қайда екенін таппай қалдым. Жарайды, енді монстр содан кейін іздейтін боламын, асықпай. Бірақ та енді мына итті мен қазір тезірек достар больницаға апаруым керекпін. Әйтпесе мынау менің итім чоп өліп қалуы мүмкін. Мәссаған жақсылап қойып тістеп тастаған сияқты ғой деймін шынымен де. Ема достар, шынымен де чоп қатты жарақат алып қалыпты. Енді кеттім барып тезірек ана емдейтін докторларға барып қайтайын. Мәссаған докторларға бармайтын болсам олар менің итім өліп қалуы мүмкін, қан ағып бар ғой. Так достар, міне мен ауыл жаққа келіп қалдым. Мына жерде доктордың үйі бар екен. А, міне бар екен ғой, осы жерге алып барайын тезірек бар ғой чопты. Әйтпесе достар, чоп тезірек өліп қалуы мүмкін. Ассалаумағалейкум аға, менің итімді көріп беріңізші тезірек. Уағалейкум ассалям, давай түсір тезірек мына итімді көрейін. Так, мына итінің жағдайы өте қиын болып жатыр, бірақ та мен бұны кешке дейін емдеп беруім мүмкін. Күтесің ба кешке дейін? Кешке дейін дейсің ба не? Мәссаған қатты жарақат алған ба сонда менің итім? Өте қатты көп жарақат алған екен. Мәссаған монстр түсіп тастаған ба не? Жарақаты өте терең екен ғой. А, иә, монстр түсіп тастады ғой менің итімді. Мәссаған енді чоп тірі қалса дұрыс болар еді. Иә, тірі қалады, бірақ та күту керек, жарай ма? Иә, түсіндім түсіндім, болды. Енші кешкісін келейін ба? Иә, давай кешкісін келейінші. Так, болды болды, тұра берсін, чопты жасап емдеңіз. Ал мен кеттім барып жаңа монстрдан барып келім болып қайту керекпін чоп үшін бар ғой. Мәссаған достар, менің итімді өлтіріп тастады ғой бағана монстр. Енді мен қазір барып көзін құрсын керекпін, қалай болса да. Әйтпесе достар, ол монстр мені қазір тағы да жеп қоюы мүмкін. Менің үйімді ағындып жүрген сияқты бар ғой, менің қайда тұратынын біліп қойды. Енді қазір тезірек барып оның көзін құрсып қайту керекпін. Әйтпесе мәссаған чоп тірі қалмауы мүмкін, сол үшін мен чоп үшін кегімді алып қайту керекпін. Ал кеттік, ал тезірек барып бағана монстрді көріп қайтайын. Мәссаған жаман ит дегенде базар жоқ, оның қожасын бәрін достар бірдеңе жасап тастаған жоқ қой. Лабораторияда эксперимент жасаған ма, соны түсінбедім оған не істеген. Бірақ та сондай монстр итке айналып кеткен деген бар ғой. Мәссаған монстр итін енді шынымен де адамдардың бәрін жеп жатыр. Енді мен қазір барып тоқтатпасам болмайтын сияқты қой. Кеттім тезірек барып бағана орманға барып қайтайын да оны тоқтатып қайтайын. Мәссаған әйтпесе қазір ол басқалардың бәрін жей беретін болады. Ал әйтеуір дегенде үйіме келіп қалдым. Енді қазір достар, мен асықпай ойлану керекпін оны қазір қалай тапсам екен. Е, монстрды. Мәссаған достар, ол монстрдың қарны ашып тұрған сияқты. Сондықтан мен оған бір қапқан ойлап табуым керекпін. Осы үйдің ішіне кіргізуім керекпін, әлде қалай істесем екен. Бірақ та ол қандай немен өлуі мүмкін? Мәссаған ол атсаң да өлмейді, машинамен соқсаң да өлмейді. Бе, даже чоптың өзі де өлтіре алған жоқ бар ғой. Енші оны отпен өлтіру керек сияқты бар ғой. Әйтпесе отпен өлтірмейтін болсам, ол қазір осы жердегі адамдардың бәрін жеп тастауы мүмкін. Так, осы жерге бір енді қапқан жасауым керекпін. Қалай болса да менің үйіме кіргізіп оны өртеп жіберуім керек. Әйтпесе оны өртемейтін болсам, ол қазір вообще өлтіріліп кетуі мүмкін. Ал енді тезірек қазір бір қапқан ойлап табайын. Не ойлап тапсам екен, оны қалай кіргізсем екен осы жерге? Мәссаған так асықпай ойлану керек, менде қандай заттар бар мына жерде кіргізетін. Мына жерге енді бірдеңе істеп оны кіргізіп содан кейін өртеп жіберу сияқты. Ал достар, міне мен қапқан ойлап таптым. Қараңыздар, осы жерге тамақтарды алып қойдым. Қазір анау ит монстр осы тамақтың иісін сезіп мында келуі мүмкін. Мына жерге неше түрлі тамақтарды алып қойдым, білмеймін мен де ол қандай тамақ жейді. Мына жерге балықтарды әкеп қойдым, содан кейін етті, бургер әкеп қойдым. Енді қазір оның иісіне келіп осында кіруі мүмкін бар ғой. Сол кезде оны достар отпен ғана өртейтін сияқты бар ғой. Әйтпесе оттан басқа ол өлмейтін сияқты бар ғой шынымен де. Так, сол үшін мына жерге бензинді жақсылап құйып қояйын да, содан кейін қазір оны осында келіп өртеп жіберетін боламын. Сол кезде ол өліп қалатын болады. Ал кеттік, ал мына жерге жол жасап қойын. Сол кезде асықпай мен мына
мына шетте турып, аны отту өртөй жиберетин болом. Так, осында кап кой, не болду? Осында энди азыр итти күтү керек бар го, сол монстр ит келген кезде, сол кезде аны осында өртөйтүн болом. Ал күтүй ал келем экен, качан келет экен? Энди андай тамактан кийин келу керек деп ойлойм, өткөн аны дайымды тамактар го, бәрі базар жок. Ана тамактын ийиси деген ана жакка келип турган, мына жерде балык бар, иттерди кап койдум, содан кийин бургерди кап койдум. Энди анын ийисин сезип, ал азыр мында келген кезде аны өртөй жиберетин болом. Ал энди күтөйк мына жерден. Так, достор, мына жерде бир дауыстар эсип турган, ал ким жана итпа келаткан? Мәссен достор, осы жерден келе жаткан сияқты шынымен бар ғой. Ема достарына есті сезіп отқан сияқтымын. Давай, давай, тезірек кіріп кетсін енді. Так, міне кірді, кірді. О, достар, міне менің қапқаныма түсті. Базар жоқ қой. Енді тезірек пистолетпен атып, мына жатып сен бар ғой. Мәссен керек болса. О, достар, міне өртенді. Давай, давай, давай. О, қазір өртеніп, мына өлетін сияқты. О, достар, мәссен базар жоқ. Ема достар, қазір отпен. О, өліп қалған сияқты шынымен де. Мәссен достар, мен қапқанға түсірдім. Мә, базар жоқ. Айтпесем, мына жерде қазір өртеніп кетуі мүмкін. Басқа ағаштар бар ғой. Сондықтан мен өзімнің гаражыма кіргізіп тастадым. Енді бар көріп қатын, оның денесі күйіп кеткен сияқты. Дейме? Мәссен даже балықтарды жеп үлгермеген сияқты ғой. Иә, достар, шынымен де міне оның ит монстрдің көзін құрттым. Мәссен базар жоқ, өлтіріп тастадым. Енді қазір ит монстрды апарып тастауым керек. Ема достар, мынау қандай қорқынышты. Базар жоқ, шынымен де бұған лабораториядан эксперимент жасап бірдеңе жасаған сияқты ғой. Дейме? Ой, көлігімді тезірек салып алайын да бұны қазір полицияларға апарып өткізіп тастайын. Сол кезде маған көп ақша беретін болады. И мен бағана чөпті бар көріп қойтын, чөпті уже емдеп тастаған сияқты ғой. Дейме? Көп уақыт өтті ол. Бағана емдеп бітем деп еді. Енді уже барып шынымен де біткен шығар. Қазір ана машинаға салып алайын ана ит монстрды. Содан кейін оны қазір чөпті бар көріп қойтатын болады. Я көлігімді салып алдым, енді асықпай осы жерден тұрып бір қара жіберейін, бұл иттің түрі қандай екен. Мәссаған достар, базар жоқ, шынымен де қорқынышты екен ғой. Ема қазір мен бұны селфиға жасап жіберейінші, өйткені маған ешкім сенбей қалуы мүмкін бар ғой. Сол үшін қазір суретке түсіріп жіберейін де, содан кейін асықпай көрейін. Мәссаған базар жоқ, мынау қандай түстері өткір екен. Ема так, қазір селфи жасасам бола ма екен мына жерден тұрып? Так, осы жаққа бұрайын, міне көрініп тұрған сияқты. Мәссаған достар, мына итті көрген кезде маған ешкім сенбейтін сияқты ғой. Деймін иә, қазір енді суретке түсіру керекпін, қалай болса да полицияларға көрсету керекпін мына итті, мен инстаграмды көрсету үшін. Ал давай тезірек суретке түсіріп алайын. О, мәссаған сурет шынымен де күшті шықты болды. Енді қазір осы суретті полицейскийге апарып көрсететін боламын, содан кейін мына итті де өткізетін боламын бар ғой. Енді маған көп ақша беретін шығар, өйткені достар, мен мынандай қорқынышты монстрдың көзін құрттым. Мына орманда жүрген, өйткені көп адамдардың бәрін жиып тастайды екен бар ғой. Мәссаған енді қазір тезірек апарып өткізіп тастайын да, содан кейін чөпті барып алып кетейін. Чөпті қатты жарақат алып қалды, енді оны емдеп тастаған шығар. Қазір барғанда көретін боламын достар. Бүгінгі видеомыз осындай қызықты болды. Лайктарыңызды міндетті түрде басып, арнаға жазылып кетіңіздер. Астында қызыл подписаться кнопкасын үстінен басып жіберіңдер достар. Ал енді келесі видеода кездескенше, қош сау болыңыздар.